Мелания Трамп балаларға көмек ретінде үздік бол кампаниясын бастады, деп хабарлайды BBC. АХШ президентінің жұбайы осы бағдарламаясында балаларға әлеуметтік, эмоциялық және дене бітімі саулығының маңызлығы түсіндірілетінін мәлімдеді. Үздік бол шарасы салауатты өмір салтын дамытуға, әлеуметтік жерлерді дұрыс пайдаланып, есірткі тектес препараттарды қолдануға қарсы күрес жүргізуді көздейді. Бастама көтеріп, балаларға көмектесу біздің буынның моральдық міндеті. Әлеуметтік желілер балаларға пайдасымен қатар зиянын да тигізуі мүмкін, дейді елдің бірінші ханымы. АХШ президентінің жұбайы ғаламтордағы жүгенсіздік пен әлеуметтік желілердегі тәртіпті түзету мәселесін бұған дейінге көтергісі келгенін жеткізді. Мәлімдемесін аяқтаған Мелания Трамп осы бастаманы ресми түрде қолдайтын прокламацияға қол қою үшін мінбеге өзінің жұбайын шақырды. Air France әуе тасымалдаушысының акциялары апта басында соңғы 10 жылда болмаған деңгейге құлдырады. Бұған холдинг басшысы Жан-Марк Жанаяктың отставкаға кеткені туралы ақпараттың тарауы себеп болды, деп хабарлайды Евроньюс. Басында концернің акцияларының құнсыздануы 14%-дан асты. Осылайша бірнеше минуттың ішінде Air France капитализациясы 500 миллион евроға қысқарды. Air France компаниясындағы кикілжің былтыр кәсіподақ өкілдері жалақыны 6%-ға арттыруды талап еткен кезден басталды. Бұған жауап ретінде компания басшылығы айлықты небары 1%-ға көбейте алатынын жеткізді. Ал сәуір айында еңбекақыны 4 жылдың ішінде 7%-ға өсіріп, жеке сыйақылар төлеу туралы жаңа жоспар ұсынылды. Кейін бұл жоспарға қызметкерлер дауыс беріп, ақыры жоба қабылданбай қалды. Ал жұма күні жалақыны арттыру мәселесінде кәсіподақтармен мәмілеге келе алмауы себепті Жанаяктың жұмысынан кеткені мәлім болды. Air France компаниясының жағдайы мәз емес. Өзге әуе компаниялары секілді олардың да табысы тым төмен. Ал мекеме ішіндегі мұндай кикілжіңдердің соңы клиенттерді жоғалтумен тынады. Оларды кері қайтару өте қиын процесс, дейді авиасарапшы Жерар Фельдзер. Қызметкерлердің арасындағы толқудың кесірінен компания 300 миллион евро шығынға батты. Guardian газеті жаңа технологиялардың ықпалымен біртіндеп жойылып бара жатқан сирек кәсіп иелерінің суреттерін жариялаған. France Press тілшілері дайындаған материалды ұсынады. Нью-Делидегі ескі кварталда Саед Зафар Шах көне граммофондар мен винил күйтабақтарын сатады. Бірақ бұл тауарға сұраныс азайып барады. Ал Дели Велос Эквадор астанасы Кито қаласындағы кір жуу мекемесінде жұмыс істейді. 74 жастағы қарияның кірмен күрескеніне 50 жылдан асыпты. Ал күніне табатын табысы 4 доллардың төңірегінде, бірақ уругвайлық Абдель Гафар Монтевидеодағы сағат мұнарасындағы жұмысына жан тәнімен берілген. Белградтағы Татьяна Зивковичтің қызметіне де сұраныс көп емес. Ол бүлінген қолшатырларды жөндеумен айналысады. Үндістандық Сурбир Синг стенографияны меңгерудің қырсырын үйретсе, Калькутта тұрғыны Мухаммад Ашгар рикша боп тер төгіп жүр. Италиялық Фабио Гарнеро да сирек кездесетін кәсібиелерінің бірі. Гномонист болып жұмыс істейтін ол көлеңкенің ұзындығына қарап күннің биіктігін өлшейді. Фабио Гарнеро Италиядағы гномонистердің соңғы буыны. Имараттарда күн сағатын салу үшін ол ертеден келе жатқан техниканы пайдаланады, деп жазады Guardian. Жоғалып бара жатқан сирек кәсібиелерінің ішінде тас тесуші, лифт операторы, құлақ тазалаушы, газ лампасының инженері, фототаспаны өңдеуші мен етікшілерді айтуға болады, деп аяқтайды британдық басылым. Гавайдағы Килауэ жанартауы атқылап мыңдаған тұрғын шұғыл эвакуацияланды. Алдын алу жұмыстарының дұрыс ұйымдастырылу арқасында ешкім жапа шеккен жоқ. Жанартаудан атқылаған от үйлерге дейін жетіп, ондаған ғимаратты басып қалды. Қазір аралда жаңа жарық шақтар пайда болып, магнитуды 6.9 балға дейін жететін жерасты дүмпулері жиілеп кетті. Атлантиктің жазуынша жоғары атқылаған лаваның биіктігі 70 метрге дейін жетті. Жанартаудан аққан лава қазір 36 мың шаршы метрден астам аумаққа жайылған. Оның жайылу қарқыны бәсең болғанымен жер бетіндегі температура 1150 градусқа дейін жетеді екен.